Алматыда бірнеше адамның өліміне себеп болған жол апаты ісі бойынша 47-ші автобустың жүргізушісінен жәбірленуші ретінде жауап алынды. Бұл туралы қалалық полиция департаменті хабарлады. Ведомствоның ресми өкілінің мәлімдеуінше қазір оқиғаға қатысты тиісті сараптама тағайындалған. Заңды шешім соның қорытындысы бойынша қабылданатын болады. Бұрын хабарлағандай, үш адамның өліміне әкеп соққан жол көлік оқиғасы дерек бойынша Алматы қалалық полиция департаменті анықтау басқармасымен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші бөлігі, 351-ші бабының 3-ші бөлігі және 293-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес қылмыстық іс тіркелді. Айта кетейік, қоғамдық көлік жүргізушісі Ш есімді азаматшадан жәбірленуші ретінде қылмыстық істер аясында жауап алынды. Еске салсақ, желтоқсанның 22-сі кешкі уақытта қоғамдық көлік бір топ адамды қағып, үш азамат көз жұмды. Біраз ауруханаға жатқызылған еді. Сол кезде апатқа дейін автобус ішінде жанжал болғаны, жолаушының рөлде отырған жүргізушіні ұрып, естен тандырғаны мәлім болды. Кикілжің салдарынан көлік басқарусыз қалып, соңы осындай қайғылы жағдайға келгендігі айтылды. Полицейлер жүргізушіге қол көтерген адамды сол сәтте ұстап, ертесі оны 2 айға сотқа дейінгі қамауға алғанын хабарлады. Кейінірек әлеуметтік желіде қоғамдық көліктің ішінде болған кикілжіңнің видеосы да тарады. Бүгінде қылмыстық істе соққа алған жүргізуші әйелде күдікті деп танылды деген қауесет бар.